Қостанайда көпқабатты үйдің тұрғындары аулаларына мұз айдынын өздері құйып алды. Бұл жерде коньки теуіп, хоккей ойнауға бар жағдай жасалған. Оның күтімінде өздері қадағалайды. Карантинге байланысты жаттығуларынан қол үзіп қалған спорт мектебінің шәкірттері де осында ұдайы келеді. Шеберлігін шыңдап, алдағы жарыстарға дайындықтарын пысықтайды. Бүгін Енсан көпшіліктің сырғанақ теуіп, демалатын орнына айналып үлгерді. Жас хоккейшілер ашық аспан астындағы жаттығуларға әбден үйренген. Карантинге қатысты шектеулерден соң ойын алаңын әбден сағынып қалғаны көрініп ақтыр. Мұз айдынына қуана келеді. Бұл жерге шәкірттердің бәрі жиналмайды. Көп болса 6-7-еуі келеді. Қостанайда мұз айдыны еш жерде жоқ. Мұз осында ғана құйылады. Хоккей корттары көп қой, бірақ қожайындары жоқтығынан күтіміне ешкім қарамайды. Ал көше кезіп жүрген балалар жетерлік. Бұрын бұл аумақ шашылған күл қоқыс, қаңғыбас ит пен мысықтың мекені болатын. Қазір абаттандырылып, ауланың ажарын келтірген. Жазда жасанды көгалда балалар доп қуаласа, қыста коньки тебет. Мұз құю ісіне Анатолий Мартынов мұрындық болған. Оның мақсаты үйде компьютермен қамалып отыратын балаларды бұқаралық спортқа тарту. Уақыт өте келе оның бұл бастамасын көршілер мен спортшылар да қостаған. Мұзды қашан құямыз деп көпшілік күнде хабарласып жатады. Ақыры жиналып осы шаруаны жасадық. Жан жақтан қолдау көрсетіліп жатыр. Шам жарықтарын да қайта тарттық. Ойын алаңы қысқы спорт түрімен бұқаралық түрде айналысуға таптырмас орынға айналып үлгерді. Қажет десеңіз конькимен сырғанаушылар үшін күн тәртібінде іліп қойыпты. Алғашқы келушілер мұнда таңғы 8-де пайда болады. Балаларға қызыға қараймын. Жақын арада өзімде коньки сатып алып сырғанайтын шығармын. Оқушы кезімде бәріміз мұз айдынын жағалап жүрдік қой. Қызым конькиді осында алғаш рет киді. Қазір сырғанауды үйреніп алды. Бүгін келгенімізге 3-ші күн. Көпшілік қыстың қызығын осында күні бойы сезіне алады. Енді далада ұзақ тоңып, киім кешек ауыстырудың қажеті болмайды. Балаларға тоңбашын подвальный помещение берілдік. Қазір оның ішінде ремонт істеп отырмыз. Ремонт аяқталғасын. Балалар сонда киімдерін шешініп, бар конькиларын киіп, сосын мынау кортқа дополнительно тағы бір опора освещение қойдық. Оның затратасын ПКС-қа төлейміз. Белсенді топ мұнымен шектелмейміз дейді. Қалын қаржы болса тағы сырғанақ тебетін алаң жасамақ. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24.